Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының билік өкілдері бағалардың өсуіне жол бермеу үшін бірқатар шараларды қолға алуда. Бүгінде аймағымызда тұрақтандыру қорынан тауарлық түгендеу де жүргізілген. Шахарымыздағы нөмірі 41-ші мектеп гимназия мәртебесіне ие болды. Себебі білім ордасына мемлекет және қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының есімі берілді. Абай ауданында 448 келіні құрайтын есірткі шөбі отқа жағылды. Бұл жұмыстарды жүргізудегі негізгі мақсат есірткі тасымалдау арнасы мен оны дайындаудың жолдарын кесу трафиктерін жою болып табылады. Қарағанды облысында тұрғындар қысқа маусым аралығында картоп пен көкөністерді қалыпты бағамен сатып алулары алдын ала ойластырылуда. Ол үшін ауыл шаруашылық өнімдерін өндірушілер билік өкілдерінің өтініштері бойынша өнімдерінің бір бөлігін аймақтың тұрақтандыру қорына тапсырады. Аталмыш мәселе аппараттық жиында талқыланды. Биыл көкөніс өндірушілер жақсы өнім жинады. Бүгінгі таңда 181 мың тоннадан астам картоп жиналған, ал алқаптардан 34 мың тоннадан астам көкөніс өндірілген көрінеді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жақында аудандардың ірі ауыл шаруашылығы өндірушілерімен кездескенін тілге тиек етті. Крупными сельхозтоваропроизводителями встречался в Нуринском. Мен Асакаровка және Нұра аудандарының ірі шаруашылық өнімдерінің өндірушілермен кездестім. Барлығы өткен жылда өнімдерінің бір бөлігін тұрақтандыру қорына нақты бір бағамен өзіндік құнымен беруге дайын екендерін жеткізді. Біз өткен жылы әсіресе маусым аралығында осындай шаралардың арқасында картоп пен басқа да көкөністердің бағасының шарықтап кетпеуіне қол жеткіздік. Биыл да осы бағытта қарекет жасау керек. Сондай-ақ жиында бүгінгі таңдағы қант мәселесі де талқыланды. Ресми деректерге сай аймағымызда тәтті өнімнің бөлшек саудадағы құны 2,9%-ға өскен. Бүгінде өсім байқалады. 2,9%-ды құрап отыр. Интервенция бар. Әлеуметтік павильондар арқылы тағы 140 тонна әзірлеу үстіндеміз. Әзірге жетеді. Аппараттық жиында мәлім болғандай, қант төмендетілген бағамен ірі супермаркеттер мен әлеуметтік павильондарда сатылып жатыр. Жақында Ресей мен Белоруссиядан сатып алынған тағы 200 тонна құмшекер тұрақтандыру қорына түседі. Есептемелерге сүйінсек, облысымызда бір айда 2000 тонна қант пайдаланылатын көрінеді. Ажырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздағы нөмірі 41-ші мектеп гимназия мәртебесіне ие болды. Себебі білім ордасына мемлекет және қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының есімі берілді. Шараға арнайы Алматы қаласынан ұлт ұстазының жиені Айман Ғабиденқызы келіп қатысты. Сондай ақ гимназияға облыс әкімдігінің атынан робототехника кабинеті сыйға тартылды. Осы мектеп гимназияға робототехника кабинетін сыйлаймыз. Енді бұл мектептің оқушылары Ахмет Байтұрсынұлының өмір баяны мен еңбек жолын жатқа білулері тиіс. Білім ұясындағы салтанатты жиынға Алаш арысының жиені Айман Ғабиденқызы мен облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қатысып, мектеп қабырғасына ілінген мәңгілік құрмет белгісі мемориалдық тақтасын ашты. Ұлт ұстазының ұрпағы осына орасан зор мәні бар оқиғаның куәсі болғанына қуанышты. Айман Байсалова ұлы тұлғаға қатысты естеліктермен бөлісіп, оқушыларға сәттілік тіледі. Мен өте бүгін қуаныштымын, атамның мектебіне атын берген деп. Мен атамды көрген жоқпын бұл. Сонда мен 37-ші жыл музейден алып кеткенде атамызды. Мен бір жаста болғам, 8 ай. Атам менімен сол музейде ойнап жүрген, иығына салып. Сондай болған маған анам айтқан. Енді осы мектеп құтты болсын, барлығы жақсы болсын. Оқушыларға денсаулық тілеймін. Мұнда оқушылармен бірге ел жақсылары жиналды. Сондай-ақ билік өкілдері облыс әкімдігінің атынан робототехника кабинетін сыйға тартты. Тұсаукесер рәсімінде сөз алған Жандос Әбішев мектеп оқушылары ағартушының атына лайық болатынына сенім білдірді. Алдағы уақытта мектеп гимназия ұлы тұлғаның есіміне лайықты білім ордасы болады деген ойдамын. Біздің жастарымыз заман талабына сай білім алып, ел дамуына өз үлесін қосады деген сенімдемін.
Бұдан бөлек білім ошағында Алаштың Ахметті республикалық және қалалық ғылыми тәжірибелік конференциясымен қатар Алаштану зияткерлік марафонын өткізу дәстүрге айналған. Мұндағы мақсат шәкірттердің зерттеушілік пен зияткерлік қабілеттерін дамыту. Мектеп оқушылары да бұл тарихи сәтке дән риза. 10-шы сынып оқушысы Арайлым Орынбекова тәрбие ошағына ақынның есімін беруді ұзақ уақыт күткендерін айтады. 2013 жылдан бастап осыған келіп жеттік біз. Осы жайтқа, қуанышты жайтқа мен өте қуаныштымын, себебі көптеген еңбек жасадық. Мен бүкіл мектептің оқушыларын, ата-аналарын, ұстаздарын осындай ұлы тарихи сәтпен құттықтағым келеді. Жастар мен жасамыстардың басын қосқан алқалы жиынның жалғасы мектеп қабырғасындағы мұражай дәрісханасында көрініс тапты. Онда қоғам қайраткерінің бейне жазбалары мен фотосуреттері және төл туындылары қойылған. Сондай-ақ Торғай өңіріндегі туған жері Сарытүбектен арнайы жусан мен топырағы әкелінген көрінеді. Содан соң жиынға қатысушылар ұрпақтар сабақтастығы ұлт болашағы атты дөңгелек үстелде бас қосты. Мектеп оқушылары тарапынан да түрлі сауалдар туындап, зиялы қауым өкілдерінен көкелерінде жүрген сұрақтарына жауап алды. Айта кету керек, бұл іс-шара болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақала саясында жүзеге асып отыр. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал атақты жерлесіміз Геннадий Головкин Қарағандыға бейресми сапарымен келді. Кәсіпқой боксшы Майқұдықтағы өз атына берілген дене шынықтыру және сауықтыру кешеніне ат басын бұрып, жас спортшылардың дайындығымен танысты. Спорт кешеніне аялдаған былғары қолғап шебері орталықтағы секция жұмысымен танысып, мұндағы тәрбиеленушілермен тілдесті. Өз кезегінде жастар әлемге әйгілі боксшымен кездескендеріне қуанып, естелік суретке түсті. Естеріңізге сала кетейік, отандасымыз үшін шаршаландағы соңғы кездесу сәтсіз аяқталған болатын. Сауль Альвареспен болған қарымта кездесуде төрешілердің шешімі бойынша жеңіс мексикалық спортшыға бұйырған еді. Алайда бұл жайтта бұқара халықтың Геннадий Головкинге деген ыстық ықыласына кері әсер ете алмаған секілді. Еліміздің көк байрағын мұхит асып желбіретіп жүрген жерлесімізге бүгінде қазақстандықтар зор қолдау көрсетуде. Қарағанды облысында білім беруді дамытудың оқу-әдістемелік орталығында ардагер ұстаздармен кездесу өтті. Ұлағатты тұлғалардың өнегелі өмірі мен қызмет жолынан тәлім-тәрбие алу мақсатында ұйымдастырылған бұл шара жас мамандар арасында кеңінен қолдау тапты. Ұлы дала ұстаздары ұрпақ сабақтастығы атты шараға 16 жас маман қатысты. Білімді дамытудың оқу-әдістемелік орталығының ұйымдастыруымен 2017 жылы Қарағанды облысының ұлағатты ұстаздары атты кітап жарық көрген болатын. Шара аясында жас мамандар осы кітапқа есімі енген ардагер ұстаздармен кездесіп, көкейіндегі сұрақтарын қойды. Өмірдегі тәжірибесімен алмасып, сұрақтар қою арқылы біз өзіміздің ол кісілердің тәжірибе алып, алдағы өмірде сол кісілердің ақыл кеңестерімен бөлісіп отырсын осы жиынға келіп отырмыз. Ұстаздар қырсырым ол қиында жауапты істе көп жылғы тәжірибелерін жас мамандармен бөлісті. Білім беру саласында өзіндік орны бар аға буын өкілдері ақыл кеңестерін айтып, сапалы білім беруде шәкірт пен ұстаз арасындағы қарым-қатынастың маңыздылығын насихаттады. Жақсы ұстаз болу үшін ең алдымен өз шәкірттеріңді сүйуің қажет. Сонда ғана сен оларға жақсы тәлім тәрбие бере аласың. Ал жас оқытушыларға көңілім толды. Таңдаған мамандықтарының білікті маманы болатына кәміл сенемін. Өмірлік тәжірибесі мол оқытушылар ұстаздық жол екендігін айтты. Білікті маман болу үшін жастарды ынтымақтаса жұмыс істеуге шақырып, білім мен ғылым құндылығын дәріптеді. Фатима Құлтаева, Сергей Высоков, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алабай ауданында 448 келі құрайтын есірткі шөбі отқа жағылды. Бұл шара Ішкі істер департаментінің есірткімен күрес басқармасының мамандары мен прокуратура қызметкерлерінің бақылауымен жүргізілді. Еліміз бойынша Көкнәр 2018 есірткімен күрес жедел профилактикалық іс-шарасы 1-ші маусымнан қазанның 31-іне дейін жалғасады.
Абай ауданда канапля атаумен наркотикалық әсері бар жабайы шөп түрі анықталды. Арнайы мамандарын тексерісіне өткен соң пешке жағылуға рұқсат етілді. 448 килограммды құрайтын бұл шөп түрі пешке жағудағы мақсат шөп тұқымының жан жаққа таралмауы. Мұндай іс-шара Абай ауданда бірінші рет өткізіліп отыр. Абай ауданында өсіп тұрған есірткілік шөп анықталып, жедел алдын алу жұмыстары нәтижесінде пешке жағылды. Канапля бір қарағанда кәдімгі далада өсіп тұрған қарапайым шөп, ал негізінде бұл жабайы есірткі әсері бар өсімдік түрі. Тексеріс нәтижесінде марихуананың арнайы өсірілмегендігі анықталды. Абай ауданы 2-ші ықшам ауданының далалық аумағында есірткі шөп түрінің өсіп тұрған фактісі тіркелді. Тексеріліп анықталған соң жедел жұмыстар жүргізілді. Жұмыс барысында шөп 2-3 сағатта мамандардың көмегімен жиналды. Ашық далада шөптің ары қарай өсуі мен таралмауы мақсатында пешке жақтық. Бұл жұмыстың жүргізілудегі негізгі мақсат есірткі тасымалдау арнасы мен оны дайындаудың жолын кесу, трафиктерді жою. Мұндай алдын алу шаралары облыста жиі өткізіліп тұрады. Соңғы жылда Абай ауданында ірі көлемдегі марихуана бірінші рет табылған. Полиция қызметкерлерінің пікірінше, марихуананың пешке жағылуы тұрғындар денсаулығына қауіп төндірмейді. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Салықтың салмағы ауыр. Бүгінде еліміз бойынша 1,5 миллионға жоқ азамат салық төлемеген. Олардың берешегі 21 миллиард теңгеге жоқтаған көрінеді. Салықтан жалтарушыларға 2018 жылдың 1 қазанына дейін қарыздарын өтеуге уақыт берілген болатын. Төленбеген жағдайда салық берешегі бар адамдардың банктегі барлық есепшоттары бұғатталып, өсімпұл есептелмек. Сонымен бірге мүлік және көлік құралдарын сатуға, шетелге шығуға шектеу қойылады. Салық кодексіндегі өзгертулер 2018 жылдан 1 қаңтардан бастап күшіне енген болатын. Қарағандылықтар жалпы ережемен қаншалықты таныс, салықтарын төлеп үлгерді ме? Және бұл өзгерістер туралы көзқарастары қандай? Осы сұрақтардың жауабын шаһар тұрғындардан сұрастырып көрейік. Жаңа ереже бекітілді, соны жайында. Жоқ, ештеме естімеппіз. Негізінде салықты үнемі төлеп тұрасыздар ма? Иә, салықты төлеймін уақытында, иә, үйдің мүлкін, көліктің мүліктерін уақытында төлеп тұрамыз. Үлгердім деп айта алмаймын, менде енді менің шешілмеген бір сұрағым бар. Иә, уақытында төлеп тұрамыз. Жаңа ереже шықты, сол жерде білесіз ба? Білеміз, таныспыз. Мемлекетке қазіргі, мысалы қазір қарапайым халықтың бәрі салық төлейді, ал енді қалтасы барлар ол төлемей кетеді, ол дұрыс емес деп есептеймін. Білмеймін. Мен пенсионер болғаннан кейін оны кешіктіруге қорқамын, сразу вовремя төлеймін. Салық кодексін пока өзгерістер көп енгізіліп жатыр, ол жағын білеміз. Себебі қандай да бір өзгерістерді біздер қоғамдық кеңесі отырыстарына талқылағанбыз, әркім өз ұсынысын бергенбіз оған. Ол өзгерістер енгізу керегі дұрыс деп ойлаймын. Уақытылы төлеп тұрасыз? Салықты уақытылы төлейміз, конечно. Себебі уақытымен төлемеген жағдайда білесіздер, қандай да бір әкімшілік жазаға тартылу және де өзін тұрып жатқан үйінің салығын уақытылы төлеу міндет деп ойлаймын. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.